Құрметті шар, құрметті достар. Қайлы кеш, қымбатты біздің көрермендер. Алякөш бағдарламасы өздеріңізбен тура бір аптадан кейін жүздесіп тұр. Ендеше кішкентай бөбектеріңізді жаныңызға алып, экранға жақынырақ отырыңыздар. Ендеше мені қайталаудан жалықпаймын, қолдарымызға телеарнаның пультін алып, дауысын қаттырақ ашып, бізбен бірге біздің осы жердегі аураға енсеңіздер дейміз. Өйткені бұл жерде ғажайыптар және де ата-анаға да балаға да тиімді кеңестер айтатын боламыз. Иә, біздің бағдарламаның көрермендері күн санап өсіп келе жатыр және қатысам деп ниет білдірген жандар да аз емес. Ендеше өзінің стилін өзгертем деген кішкентай қатысушы кім болды екен? Ендеше баршамыз бірге таныссақ дейміз. Оспанова Каусар, 27 шілде 2009 жылы дүние есігін ашқан. Қызылжар орта мектебінің 4-ші А сыныбының оқушысы. Каусар үйдің еркесі. Бос уақытында Каусар журналистикамен айналысады. Болашақта нағыз журналист болғанды армандай. Қош келдіңіздер, тірлетіңіздер. Түрлетек қынеке. Мінеке құрметті көрермен, біздің қонақтар жайғасты. Ендеше дәм татыңыздар, алмас шырынан дәм татып отырыңыздар. Біз бағдарламамызды қолдан келгенше көңілдірек өткізейік, иә? Қымбатты көрермендер, тағы бір мәрте таныстырып қояйық. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Айдай сұлу Кәусар Оспанова және оның анасы Сара Оспанова. Қош келдіңіздер тағы да. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Енді ең бірінші біздің қоятын сұрағымыз ол біздің бағдарламаға келген мақсатыңыз және бағдарлама туралы қайдан естідіңіздер? Кеш жарық бәрің ме? Саламатсыздар ма? Бұл бағдарламаны мен естен достарымен естідім. Одан кейін барып Инстаграм, Ютубтан қарадым. Жақсы не бер? Мотивация. Сондай не бергесін әсер қалдырды, сосын қызымды соған жібердім. Каусар, енді бүгінгі кейіпкер өзің болған соң, жалпы стиліңде нені өзгерткің келеді? Өзімнің стилімде өзімнің киіп жүрген киімдерімнің стилін және өз шашуы мақсат айқын. Ендеше шынымен де қуаныштымыз бізді таңдағандарыңыз үшін. Енді бүгін сіздермен біздің меншікті стилистіміз Лаура ханым, шаш стилисті Ғазиза ханым және де арнайы коучер Жанара Сейханова ханым жұмыс жасайтын болады. Осында 15 минут бағдарламада тек қана жай өтіп кете қоятын уақыт емес, бұл жерде арнайы мамандар қызмет етіп, пайдалы ақпарат беруге тырысатын боламыз. Ендеше біз коучер ханымнан бастасақ. Әрине. Ендеше Жанар ханымды қарсы алайық. Қайырлы кеш. Бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз мінеке Каусар және оның анасы. Енді сөз өзіңізде. Бүгінгі біздің жаттығуымыз, ол жалпы анасы да Каусарда екі орындау керек. Мен екі түрлі қағаз берем, екі қалам менен. Анасы, Сары ханым, сіз идеалды бала қандай болу керек? Соның қасиеттерін жазу керексе. Каусар, сіз идеалды қиялыңыздағы ана, ең әлемде керемет ана қандай болу керек? Соның қасиеттерін жазып шықсаңыздар. Ендеше бізге оқып берсеңіздер, кім бастайды? Бала дүниеге келген соң балалық шағы болу керек. Мен өз баламды ақылды, ақылына көркі сай болса екен деп ойлаймын. Үлкендерден үлгі алсын деп және де. Үлкендер сыйлап, кішіге кешірімді болса екен. Қай ата-ана болмасын, балаң жақсы болғанын қалаймыз ғой. Ағыда сіздің ойыңыздағы балаң ең жақсы балаң жақсы қасиеттер айта етіңіз, сипаттамасын. Нақты сөйлемсіз сөзбен.
әдепті, әдепті, ақылды, сымбатты, көркіне көрксай, үлкенді сыйлау білу, қолынан келген бар жақсылықты аямау. Бұның бәрін бір адамгершілік деген? Де, адамгершілік, иә, адамгершілік болса екен деймін. Мол болса адамгершілігі? Сонан соң тағы да білімді. Білімді. Жарайды. Талсар, кезек өзіңде, сенің идеалды анаң? Ең бірінші менің анам көрсетпейтін, және ұрсыса да жақсы болсын деп ұрсатын. Өмір ұрсетпейтін. Дәмді тамақ істеп беру керек. Және менің анам менің айтқанымды көп жасамаса да, кейде жасап тұру керек. Және менің не киетінімді біліп жүру керек. Жақсы. Өте жақсы. Жанар ханым, енді жаттығудың қорытындысын өзіңіз айтып кетсеңіз. Жаттығудың қорытындысы, әрине, біздерде талап жоғары. Ата-анаға балаға дейтін, а баланың сәйкесінше ата-анаға дейтін талабы жоғары болады. Мына қағаздарыңызды ала қойыңыздар. Қағаздарыңызды ала қойыңыздар. Қалай өз әлемде осындай адамдар бар ма? Осындай ата-ана бар ма? Қазір осындай ата-аналар бар ма әлемде? Бар. Башқар деп ойлайсың, да? Тоғандай атаны көрген жоқ. Көрген жоқсың? Мен де көрген жоқ мүмкін ішке өре. Аха, Сара ханым. Осындай балдар бар ма? Бар. Көрдіңіз бе өзің? Сізім көрдім. Нақты айталасыз, кім ол? Менің дос қызым. Соны айталамын, үлкен айталамын. Сізді салыстырды ма сол дос қызбен? Кім? Атаныңыз. Жоқ, олай салыстырған жоқ. Просто мен оның өзім... Сіз өзіңіз? Иә, өзім көргендіктен айтып отырмын мысалы. Іс қылықтарын, балдарына берген тәрбиесін. Осындай бала болды ма, жаңағыдай сіз сипаттағандай? Ата-анасы үшін? Ата-анасы бертін келе таныс. Ата-анасынан естідіңіз бе осындай баланы, мен бақыттымын, қызымның осындай екеніне ризамын деп қуанып отырған? Қазір отырғандай, әр отыр жиналғанда осы сөйтіп мақтап отырады да сөйтіп. Жақсы. Одан да үлгі аласың ғой, мысалы қасыңда отырған адамдар балдарын қалай емес дейді, тәрбие бергендіктен өзіңде соған талпынасың ғой, мысалы мен де балам сондай қылып сондай қылсам екен деп үлкеннен үлгі аласың ғой енді. Тамаша. Енді бір жайтты айтайын сіздерге. Біздер идеалды деп бір образды саламыз да, өкінішке орай ол өмірде болмайды. Ол жай ғана иллюзия. Иә? Сондықтан да мына қағаздарыңызды бүктеп, екі бүктеп, үш бүктеп уақтап жырта қойыңыздар. Шыны керек, бүгінгі біздің бағдарламамыз бір өте ерекше өтіп жатыр. Әсерлі өтіп жатыр, бір жақсы энергетика бар, сондықтан мен Каусарға да оның мамасына да рахмет айтамын тағы да. Сара ханым, біз сізді Жанар ханыммен және Нұрсұлтанмен қалдырамыз, ал мен Каусарды өзінің армандағы стилін таңдауға, өзінің армандағы шаш үлгісін таңдауға өзіммен бірге алып кетемін. Айып етпеңіздер! Достар, егер сіздің үйіңізде, сіздің кішкентайларыңыздың осындай әдемі қонжық достары пайда болсын десеңіз, онда Мишке Тейди Ақтөбе инстапарақшасына жазылыңыздар. Міне сол парақшадан осындай әдемі ойыншықтарды сатып алуға болады. Ал біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Қасар, біз сенің жаңа образыңды таңдамас бұрын, ең алдымен брит салонына майдарын өтеміз. Яғни мен саған сұрақтар қоямын, ал сен тез жауап беру керексің. Жарай ма? Мектепте біреу ренжітсе, ата-анаңа айтасың ба? Көп айтпаймын. Көп айтпайсың, я? Яғни өзің шешесің. Жарай, үй жұмысын орындағанда кімнен көмек сұрайсың? Өзімнің апамнан және ағамнан сұраймын. Сабақтан екі алғанда ата-анаңа күнделікті көрсетесің бе? Ешқашан екі алып көрген жоқ. Ой, жарайсың. Ал ата-анаң саған дүкеннен қымбат зат алып бере алмаса, кешіріммен қарайсың ба? Әрине. Әлеуметтік желіде ата-анаңа достық жібердің бе? Инстаграмда, Фейсбукта, мысалы, ата-анаңмен доссың ба? Доспын. Ата-анаңмен суретке жиі түсесің бе? Жиі-жиі түсіп тұрам. Ал достарыңның алдында ата-анаңмен мақтана аласың ба? Мақтана аламын. Ой, тамаша.
осындай шынайы жауаптарың үшін рахмет. Ендеше мен сені қазір Лаура ханыммен таныстырып, біз сенің жаңа образыңды таңдайтын боламыз. Жаппай сатылым, яғни 40% жеңілдік мүмкіндіктерімізді жіберіп алмаңыздар. Балаларыңыз сәнді кейінсін десеңіз, Алябошкис дүкеніне қарай асығыңыздар. Неге қымбат көрермен, біздің де кезекті айдарымыз ата-анамен арнайы блиц сауалнама қойғалы жатырмыз. Ендеше өзіңізге дайын болсаңыз, бастасақ. Бірінші сұрақ. Қызыңыз мектептегі барлық өзінің құпия сырларын сізбен бөлсе ме? Андасында бөлсе. Андасында. Қанша қалыпта? 100%-дан айтатын болса, қанша пайыз? 70% деп айтамын. 30% құпия. Қызыңыздың құрбыларын, достарын танисыз ба? Танимын. Көрмейсің бе? Кластастарын? Танисыз. Әлеуметтік желіге тіркелген ба? Инстаграм. Инстаграм, WhatsApp. Сіз де тіркелдіңіз бе? Қарап тұрасыз ба суреттерін, комменттерін оқып, пікірлерін? Иә, пікірлерін оқып. Көбінде Инстаграм көп кірмейді, арасында WhatsApp-та жазып тұрады. Жазады. Достарымен, апайлармен. Лишний жоқ, өзің жаңын құрғылармен, апайларымен болды. Тексеру менің міндетім ғой, сот күсін тексеріп тұрамын. Үй жұмысын жасаған кезі көмектесесіз ба? Жоқ, ол жерде көмектеспеймін. Өзі оқиды, өзі оқиды, бәрін өзі істеп, өзі істеп. Сабақты беске оқиды ма? Бес емес, төртпен бес. Төртпен бес, де. Ал сіз жұмсаған кезде, үй шаруаларына тапсырған кезде, жоқ, менің үй жұмысым көп, сабақтарым көп деп, жауапкершілікке қашпай ма? Жоқ, бәріне уақыт табады. Ол жағынан бес. Сіз қызыңызбен көп сырласасыз ба? Жоқ. Сырласпайсыз. Кішкентай ғой әлі. Көбіне кімге жақын? Үйде менің екі сіңліме, сосын апасына жақын. Сізге? Көбінше емес. Нақты мінекей, Жанар ханым, өзіңіз көріп отырғандай барлық сұрақтарға мүдірмей және де шынайы жауап берген секілді. Сіз бір саралап кетсеңіз. Байқағаным маман ретінде, Сара ханым, өткен бағдарламада біз үш стильді қарастырғанбыз, иә? Сара ханымда демократиялық стильді ұстанады. Бұл адам дер кезінде сөйлеседі, керек кезінде, яғни бала мен ананың арасында белгілі бір шекара бар. Ол дұрыс шекара болу керек. 70%-ын айтып, 30%-ын айтпаған да дұрыс. Үлкен бір сенім бар. Балаңызға сенесіз ғой. Толыққанды өзіңізге қалай сенсеңіз, балаңызға да сенесіз. Сәйкесінше дірілдеп қасында жүрмейді, дірілдеп әрбір қадамын аңдып отырған ата-анадан гөрі міне осылай сенген ата-аналарға көп деген қолдау көрсету керек. Мен ризашылығымды білдіремін сізге. Көп-көп рахмет. Өте жақсы. Қояр сауалыңыз бар ма? Маманға деген үйде, отбасында, бала тәрбиесінде, енді қазір заман талабына сай қандай сұрақтар туындап жатыр? Сара ханымның бойында кейбір адамдар дүниеге келгенде кітаптардан, оқулардан, курстардан үйренсе бір жаңа дүниелер. Бұл кісі туа біткеннен хабардар. Не нәрсе болмаса да бұл кісі жаңалық емес. Иә, мен білемін оны. Мен оны біліп тұрмын дейді. Яғни ол адамның бейсаналысы, күші мықты. Бұл кісі дана, туа болмысынан дана. Оған күнделікті үйреніп, осылай екен сұрақ қойып қажет емес. Бұл кісі туа болмаса біледі. Иә, мен дұрыс жасап жатырмын, мен дұрыс жасап жатқан жоқпын. Сәйкесінше белгілі бір әрекетті қолданып, үйлесім табады. Ата-ананы қинауға болмайды. Егер сұрақ болса, ол кісі маған сұрақ қояр еді. Ендеше қымбат көрермен, біздің бағдарламамыздың келесі бетінде қандай қызықтар болып жатса, тамашалайық.
әдемі образдың сыры неде? Қандай стиль таңдалды? Бүгінше біз Кәусарға стрит стильді таңдадық. Үшіні стиль деп аталып. Кәусар өте өзгеше бір маған көрінді. Шабыт берді, иә? Шабыт берді, иә. Бір түрлі маған Европадан адасып, Францадан адасып ақтамен еңіп қалған қалған. Өзіңе ұнап тұр ма, Кәусар? Иә. Ой, тамаша, ендеше рахмет, Лаура ханым. Ал біз Кәусарды шаш стилистімен кездестіреміз. Айза ханым, енді біз кезек сізге де келіп қалды. Кәусарды мен нағыз маманның қолына тапсырамын. Ал сізге Кәусар қандай шабыт берді? Сеніңдеріңізге рахмет. Кәусардың образына қарап, мен бір Европада, европейский стильдегі қызға ұқсатып, шаш үлгісін жасап беремін. Ендеше, қолыңызға жеңілдік берсін. Рахмет. Сәлем, Кәусар. Бақшамыз күтіп отырған сәл. Алеко штобы аянып қалмады, ендеше біз ортаға бүгінгі кейіпкеріміз Кәусарды шақырайық. Алеке, қош келдіңіз. Қош келдіңіз, аямаңыздар. Ендеше біздің Алеко штобының жұмысын бағаласыңдар. Ал ендеше, Кәусар, қызыл жалынмен, қызыл кілеммен бір өтіп шықсаң. Қандай әдемі. Өзің қаш, өзің ұнаған ба? Жаңа образ ұнады ма? Өте ұнады. Ұнады, иә? Кімге ұқсап тұр пікірлеріңіз, анасы? Актрисаға шығам? Ханшайымға ұқсап тұр. Ханшайыма, мен актриса, мүмкін болашақта актриса болатын шығар. Өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді айтсаңыз. Өте жақсы, өте ұнады маған. Рахмет бәріне. Жанар, сіздің? Кәусарды ең басына көріңізде біз танымай қалдық, басқа қыз екен дедік. Кәусар деген неге, мұна біздің Кәусар ме деп, қуанып тұрмыз, образы керемет, стилистикесіге көп рахмет, шаш үлгісі де. Тура бір сән журнал мұқабасына бір фотомодель секілді. Мінекей, өте дұрыс айтылды. Жұмыстарыңызға рахмет, бестіктеге баға алып жатырмыз. Енді бүгінгі бағдарламаның кейіпкеріне арнайы біздің сыйлықтарымыз бар. Ендеше Лаура ханым табыстасын. Біздің дүкенімізден Алекош Кидс жаңа және біздің бағдарламамыздан осындай сыйлық 20%. Қызыңызға 20% жеңілдік. Және біздің спонсорларымыздан Мишка Тедди Ақтөбе осындай жұмсақ көпшік. Рахмет. Бұл Кәусарға. Кәусар, енді бағдарламаны еске алып тұрасың, әр түн сайын осы көпшікке басыңды қойып ұйықтаған кезде келістік пе? Иә. Әдемілеп тұрып бір күліп жіберші, бүгін сенің күлкіңді көргіміз келіп тұр. Күлкіңді. Образ осындай. Иә. Ханшайым образы. Ендеше қымбат көрермен, бақшаңызға алғысымыз шексіз. Әрдайым дәл осы сәтте, дәл осы күнде, келесі аптада Алекош бағдарламасын тамашалаңыз. Иә, сіздің балаңыз да сәнді журналдарының мұқабасынан болсын десеңіз, біздің бағдарламаға қатысыңыздар. Келесі кездескенше.